Біздің елде әрі қалалардың өзі 28-ден асады, ал сонымен қатар ауылдық және аудандық шағын елді мекендер бар. Алайда осы үшеуінің біреуіне болсын барып көрдіңіз бе? Не болмаса, аса бағалы мұражай экспонаттарының қайда сақталғанын білесіз бе? Не болмаса, еліміздің ең биік болып саналатын ғимараттар қайда орналасқанын жұрт біледі ме? Біздің түсірілім тобымыз бүкіл Қазақстанның түпкір-түпкірін шарлап, назарларыңызға тек ең қызықты да таңғаларлық дүниелерді тауып көрсетуге дайын. Ерекшеліктері мен айырмашылықтарына қарамастан, біз үшін барлық қалалар алып. Бүгінгі шығарылымыз Жамбыл облысының шекарасында, Жамбыл ауданына арналып отыр. Ол Тараз шекарасына тығыз енсе, ал аудан орталығы саналатын Аса кеніші қаладан шамамен 15 км жерде орналасқан. Халық санының тығыздығы бойынша аудан облыс көлемінде 89 жарым мың адамдық көрсеткішімен 4-ші орынға ие болып отыр. Мұнда шикізат мұнайды қайта өндіретін зауыт жұмыс істеп келеді. Жанар-жағармай облысындағы қажеттіліктерден туған мақсатымен салынған. Оның жобалық қуаты жылына жалпы құны 3 миллиард теңгелік 2000 тонна мұнай өнімді құрайды. Зауытта шамамен 364 адам жұмыс істеп келеді. 2013 жылы Аса ауылында ауысымына 250 науқас қабылдау мүмкіндігі бар аудандық ауруханасы ашылған болатын. Сондай-ақ, өлкетану мұражайы, спорт және арт залдары бар аудандық жастар орталығы да ашылған еді. Сонымен қатар, Жамбыл ауданында қысымды полиэтиленді құбырлармен тамшылап суаруға арналған құбырлар өндіру жобасы іске асырылып келеді. Жамбыл ауданы туристер үшін аса қызықты өлке екендігінде ескеріп өтейік. Кейбіреулері тіпті Қазақстанның жол түсіп баруға тұрарлық жерлердің ондығына да енгізіп отыр. Бұған себеп сәулет өнерінің көрнекті ескерткіштері мен кесенелерінің көптігі. Міне бұл белгілі көпшілікке аян Айша Бибі кесенесі. Ол Жамбыл облысы Жамбыл ауданында Айша Бибі ауылында орналасқан 11-12 ғасырларға тиесілі ғимарат. Кесене пішіні шаршыланып біткен, бұрыштар бағана тіреулер арқылы көтерілген. Сәндеу және әшекелі үшін кішкене бағаналар, аркалы текше, мығым блок және кірпішпен өрілген белдеулер қолданылған. Сызбектер терракотамен қапталған жіңішке суреттермен қазақ оюларымен безендірілген. Кесене өрнектерінде Қазақстанның көне тайпаларына тиесілі ою өнерінің дәстүрлі түрлері ерекше үйлесім тапқан. Тараз қаласынан 18 шақырым жерде орналасқан Айша Бибі кесенесі жайында 28-ге жуық аңыз бар. Солардың біріне сүйенсек, өзінің сүйіктісін іздеп шыққан Айша Тараз қаласының басы көрінген жерде Аса өзенінің бойында жуынып бой сергітіп алмақ болады. Сол сәтте сәукелесіне оралған ұлы жылан Айшаны шағып, Айша сол жерде көз жұмған екен. Сүйіктісіне арнап қарахан осындай керемет кесенені тұрғызған. Айша Бибі кесенесі Орталық Азиядағы плита түрінде қапталған, оюға толы толығымен кесілген, терракотамен безендірілген. Кесене безендіруінде бай және әртүрлі геометриялық фигуралармен қапталған. Сақ плиталардың шырма өрнегіне 60 түрлі әшекей қолданылған. Сырты керамикалық плиталармен қаланып, ойып жасалған сән салтанатымен сан түрлі өрнектерге толы бұл кесене қарахани дәстүріне тиесілі ерекше ескерткіштердің бірі. Қазақстандағы және Орта Азиядағы басқа мемориалдық дәстүрлік ескерткіштер ішінде оған тең келетіні жоқ. 11-12 ғасырда бой көтерген Айша Бибі кесенесінде 2001-2004 жылдар аралығында қайта жөндеу жұмыстары жүргізілді. Бұрын кесененің қандай, қазір қандай екендігін қарапайым көзбен көріп байқауға болады. Қайта қалпына келтіру жұмыстары 2001-2004 жылдар аралығында жүргізілді. Кесене кепін келтіру үшін Түркістан филиалының қайта жасаушы шеберлері 3 жыл бойы ескі технологиялы пештерді қолдану арқылы 72 түрлі белгі салынған плиталар дайындады. Сондай-ақ кесене фундаментін қайтайту, қабырғаларын көтеріп алғашқы кейпіне келтіру, күмбездің ішкі және сыртқы желкендерін жөндеу секілді қиын жұмыстар атқарылды. Сондай-ақ электр жарығын тартып кесене аймағы қоршалды, яғни осылайша кесене қайта қалпына келтірілді. Енді міне ғашықтар мен жас жұбайлар үшін Айша Бибі кесенесі де Меккедегі тәрізді халықтық соқпақ жол қалыптаспақ емес.
Туристер тарихи ескерткіште даласында қызығушылықтарын қанағаттандырып жүргенде, жамбылдықтар маңдай терін төгіп, еңбек етуде. Аймақ ішінде, бүкіл Қазақстан ішінде сиректілік болып саналатын Айша Бибік ауылынан кәсіпорынға жол тапты. Мұнда медициналық қолданысқа ие бұйымдар шығарылады. Аталмыш ғимарат құрылысына 520 миллион теңге жұмсалған. Оның 265 миллионы несиеге алынған болса, қалған сомасы компанияның өз қаражаты. Технологиялық үрдіс шикізаттан дайын өнім беретін аяқталған циклге ие. Жылына стационарлық және акушерлық, гинекология және хирургияда қолданылатын 15 миллионға жуық бұйым дайындалып шығарылады. Медициналық шапка береттері, бетперделер, бахилалар, жайлықтар, қалпақтар, халаттар мен бинттер сияқты 16 түрлі медициналық жинақтар жасалады. Бұрындары Қазақстанға бұның бәрі шетелден әкелсе, ал қазір жамбылдық кәсіпкерлер бұларды өздері экспортқа шығаруға әзір. Оңтүстік аймақтың ең басты ерекшелігі ауыл шаруашылығының қарқынды түрде дамуында. Біз келіп отырған комбинатта ауыл шаруашылығын толықтай сумен қамтамасыз ету үшін жасалатын каналдар, бетондар, көпірлер жасап шығарылады. Ал сол жағымызда жаңадан салынып жатқан цехта қол жетімді баспана 2020 бағдарламасы үшін жаңадан салынатын үйлерді монолитті плиталармен қамтамасыз ететін болады. Бізде бірнеше цехтар бар. Сияқта терезе шығарады, бетон приватыр, сияқты ағашты переработка жасайтын сияқтар бар бізде. Болашақта 18 гектарлық жерде компания металл құрылыс өндірісі бойынша цех ашуды жоспарлап отыр. Бұл өз кезегінде кәсіпорынның құрылыс қызметінің тізімін кеңейтпек. 18 гектар жер бар бізде, мынау жерде, анау үйге дейін, үйлерге дейін. Осы мынау жерде бірнеше стройматериал шығаратын цехтар ашылады. Темірден жасалатын нәрселер, бетондан, ағаштан жасалатын, керамический жерден шығаратын. Бәрі осы жерде болады. Панельді плитасымен айналысу шешіміне жамбылдықтар аяқ асты тоқталған. Көп ойланбай Германияға жол тартып, технологияны қабылдап, құрылғыларға қол жеткізді. Панельді үй құрылысын біреулері бұрынғы күннің еншісінде қалған дүниедер, алайда жергілікті бизнесмендер бұл оймен келіспейді. Шағын тарихи анықтама. Жамбыл ауданы 1928 жылы Әулиеата деген атаумен негізі қаланған екен. Ал 1936 жылы Мирзаяновский деп аталса, ал 1938 жылы Джамбульский деген атқа ие болды. Кейін 1993 жылдың 4 мамырында Қазақстан Жоғары Кеңесінің президиумының шешімімен орыс тіліндегі Джамбульский атауы Жамбыл ауданы болып өзгертілді. Жергілікті мұражай аяқ баса отырып, аймақтың жібек жолы замандағы көне тарихы жайлы көп мәлімет алды. Экспонаттар арасында сол уақыттың тиын ақшаларын кездестіруге болады. Ал бұлардың ішіндегі ең құндысы да ол бұл өлкеде мекен етіп келген адамдардың ұрпақтарына ауыздан ауызға жеткен көне аңызы болып табылады. Қапал деген ел тұрады, халықшы. Сол бір қан бір жорықтан келе жатып, сол жерге сол Қапал ауылын, қазір Қапал деп называется, но бірақ сол жерге келіп демалмақшы болған ғой. Сөйтіп сол жерде құрбақалар көлдің жағасына кеп қонған уәзірлері неға содан құрбақалар құрылдап жаңағы байыдаға ұйықтатпаған ғой. Сосын бай айтқан ғой, әй мына ауылдың құрбақалары тыныш таба ма, елді ұйықтатпай қойды ғой деп, сөйтіп ауылдың халқы құрбақалар қорыған ғой. Сөйтіп сол жердегі қапалдар құрбақа қорылған қапал деп аталды. Облыстың әр ауданында атау болған олы адамға экспозицияда ерекше орын бөлінген. Қабырғада Жамбыл Жабаевтың портреті ілініп тұрса, жыршы қылқаламнан туған шығармаларына стеллаждардан орын тапқан. Оны 20-шы ғасырдың Гомері деп босқа атамаған. Жабаевтың поэмалары әлемнің 50 тіліне аударылып, Қытай, Чехословакия, Англия және басқа да елдерде басылып шыққан. Қазақ жыршысы әлем халықтарының бәріне өз елінің ақынындай болған. Шіркін оңтүстіктің ауарайы. Бұл жақта таңертең қалың қар жауып, түстен кейін ол қардың мүлдем ізі де қалмауы мүмкін. Егер сіздер солтүстікте жүріп, тоңып, жаурап, қатып қалсаңыздар, онда оңтүстікке келіңіздер. Осындай көңіл-күйде Дархан Дала бағдарламасы сіздермен келесі аптаға дейін қоштасады.